егіздердің аяқ асты құбылуы, тез шешім қабылдауы, жан жаққа жалтақтауы тышқан жылында оларға ешқандай да пайда келмейді. Егіздердің түйме дейді түйедей етіп қабылдайтынын ескерсек, олар болмашы нәрсе үшін тез ренжіп қалатыны бар. Бұл мәселеден шығудың жолы мынадай. Шындықты тура қабылдаңыз және өзіңіздің барлық оқиғаларға деген реакцияңызды сырттай бақылаңыз. Ертеңгі күннің бар екенін естен шығармаңыз. Ал махаббатта сіздің айыңыз оңынан туады. Сіздің көз салған адамыңыз сізге жеткілікті назар аудармаса да, соңында барлығы сіз қалағандай болмақ. Егіздер белгісіндегі еркектер шешім қабылдауды кейінге қалдыруды барлығынан да жақсы көреді. Олар маңызды істердің салмағын балалар секілді түсінбейтін секілді болады. Тышқан жылында егіздерге шешім қабылдауды жылдамдатуға және бір уақытта бірнеше шаруаны шешуге тура келетін болады. Бұл еркіндікте жүріп үйреніп қалған егіздерді жинақталуға көмектеседі. Осының арқасында егіз белгісінің жігіттері тышқан жылында жақсы жетістіктерге қол жеткізе алады. Жаңа жылда әріптестеріңіз бен достарыңыздың кеңесіне құлақ аса бермегеніңіз жөн. Себебі олардың ақылы көп жағдайда дұрыс болмай шығады. Егіздер белгісіндегі еркектердің жеке өмірі тұрақты әрі қызықты өтпек. Үйленген егіздер жарының қолдауын ерекше сезініп, алға сенімді қадам басады. Ал басы бос жігіттер қызықты романтикалық сезімдерді бастан өткізеді. Сол романтиканы отбасылық өмірге ұластыру тек өздеріңізге байланысты болмақ. Тек жүрегіңізді тыңдаңыз. Сіздің екінші жартыңыз екенін сезген кезде тұрмысқа шығуға ұсыныс жасаңыз. Тек жазықсыз қыздардың жүрегін жаралауға тырыспаңыз. Егіздер белгісіндегі қыз келіншектер қандай да бір себеппен жеке имиджін өзгертуге шешім қабылдайды. Бұл олар үшін өте пайдалы болмақ. Әрі бұл өзгерістер оларға жаңа бастамаларда сәттілікке қол жеткізу барысында сенімділік сыйлайтын болады. Олардың ескі таныстары өміріне еніп, жаңа достарының саны да бір шама артады. Осы орайда олардың өмірі қызықты оқиғаларға толы болмақ. Жылдың екінші жартысында әйел егіздер жаңа қызықты нәрселерді ашуға қатты қызығушылық танытатын болады. Мысалы, ас әзірлеу, саяхаттау, немесе тағы да басқа бұрын соңды аса қызықпаған нәрселер. Тышқан жылында барлығы өзі үшін және үнемі алдыға ұмтылумен өмір сүру керек. Бұл жылы жұмысыңызда аса үлкен өзгерістер орын алмайды. Ал жұмыс демалысы сіздің есіңізде ұзақ уақытқа қалады. Егіздер қызық жандар. Олар дәрігерге бармақ түгілі аурухананың ауасында жақтырмайды. Қызығушылықтары мол егіздер жарнамадағы витаминдер мен крем немесе тағы да басқа нәрселерді тек қана қызығушылықпен ғана пайдаланып көргенді ұнатады. Егіздердің басым бөлігі темекі шеккенді, алкоголь ішкенді және кофені литрлеп ішкенді аса жақсы көреді. Егер спортпен шұғылданбай, таза ауада серуендемей жүре берсеңіз, денсаулығыңызда үлкен ақау пайда болуы мүмкін. Сіздер аурухананы жек көресіздер. Сол үшін сүйікті жеріңізге тап болғыңыз келмесе, осы бастан салауатты өмір салтын ұстанып, өзіңізді күтіңіз. Егіздердің осал жері асқазан. Сондықтан да асқазаның сәл ауырған жағдайдың өзінде дереу дәрігерге барыңыз. Салқын ауа райында жеңіл киінуді тоқтатыңыз. Егіздер салқынды тез қабылдайтынын ұмытпаңыздар. Тышқан жылындағы қажетті ұқыптылық егіздерді уақыты мен қаржысын да ұқыпты жұмсауға үйретеді. Егер олар ұстамдырақ және мен қалаймын дегенін сәл қысқартса, тышқан жылы олар бір талай жақсы өзгерістер мен сәттіліктерге кенеле алады. Осы кеңестерді дұрыс орындаған кезде сіздерге ешқандай да қаржылық дағдарыс салмағын салмайды. Артық ақшаңызды банкте немесе сенімді жерде сақтауға жұлдыздар
кеңес береді. Сәл жеңілтектеу әрі көңіл көтеруді жан тәнімен қалайтын егіздер әдетте тек өзіне ғана сенеді. Алайда тышқан жылында мүмкіндіктердің басым бөлігі басқалардың көмегімен келетінін және жасалатынын түсінетін боласыздар. Егіздер кез келген адаммен бірден тіл табысып кете алады. Осы бір жақсы елкезек қасиеті оларға тышқан жылында жақсы нәтижелерге жетуге мүмкіндік береді. Жалпы айтқанда, егіздерге терең ойланып, және басқаларға айтар сөзін алдын ала өзіне айтып көруін кеңес береміз. Олар көп сөйлейді және өздері айтқан нәрсенің кейбір адамдарды қаншалықты өкпелететінін түсінбейді. Сол себепті де құрметті егіздер, тышқан жолында сәл сабырлы және байсалдырақ болыңыздар. Сіздің қолыңыздан көп нәрселер келеді. Соны тек әңгімеге айналдырмай, пайдалы іске айналдыратын уақыт келді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.